балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Меруертке деген сезімім қайта оянып, сонымен бірге болғым келеді. Солай ма? Сенің шаруашылығыңа демеуші таптым. Сен шын айтып тұрсың ба? Рас айтам. Мынау да ойлайды қой. Астанаға барғаныма қарсысың ба? Не істейсің сен онда, айтшы? Естідің ғой, демеуші табылды. Әрбірден соң, Әлішердің өзінде жақсылап тұрып тексерту керек. Кімге тексертеміз? Жұмыстан қысқарып кеткендердің ақшасын төлесін деді. Ақша? Жоқ деп ай. Мазам болмай жайсызданып тұрған ба? Нұргүл, саған не болды? Полиция қызметкері кешіп, құжаттарымды, ақшамды бәрін ұрлатып алды. Бері бер. Бүгін кездесейік. Сен оған оңға таман келсін деп айттың ба? Дәл осы уақытқа келдедім. Шамал кешігетіні бар. Күні бойы күтеміз ба? О, келді. Ассалаумағалейкум, Талғат. Уағалейкум ассалам, аға. Кештім ғой деймін. Ештеңе етпейді, жүріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыңдар? Суынан беш, кеше біраз сілтеп қойып едік. Аха, қазір. Тасып қой, досым, мәке. Мәди. Аздап ішсең жетпегендей көрінеді. Көп ішсең ауырасың. Ух, жаным енді кірді ғой. Хауызға барам ба дедім, бүгін шамам келмеді. Есен ағып жүзуге келмей кеттің? Қазір уақыт жоқ, Мәке. Ары бері жұмыс. Сол кешегі шаруа жайында сөйлессек пе дедік? Айыл, айта бер. Не дейсіңдер? Былай ғой, Мәке, бір пайдалы кәсіп шығып тұр. Соған шамалы ақша керек. Көп керек па? 100 000 доллар. Оу, әжептәуір ақша ба? Банкке бармаңдар ма? Жоқ, банкке бардық. Мәдидің атында несие бар ғой, қарыз бермейді. Ал бізге қолма қол ақша керек. Кеше түсіндіріп айттым ғой, Мәке. Кеше сілтеп отырып, сол айтқандарының бірін де ұққан жоқпын. Жарайды, менде қазір 20 000 бар. Басқа жоқ. Мәке, сен бауырларымда бар деп едің? Ой, бауырларымды сұрағым келмейді. Шетінен тас сараң. Мәке, басқа таныстарың біреулер бар шығар, енді өтініш сұрап көрші. Қазір көрейін, кім бар екен. Мұна. Бұл шық бірміз шығай байдың бір өзі. О, омна кісі. Алло, ассалаумағалейкум аға. Мен ғой. Жақсы, жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Үй іші қалай? Бала шаға бәрекелді. Аға, мұнда бір шаруа болып тұр. Ақша салып бір үлеске кіретін тірлік болып тұр да, соған қалай қарайсыз?
Жарайды, жарайды. Түсіндім, түсіндім. Жақсы? Жақсы. Аха, сәлем айтыңыз. Қымбат көлік алып қойдым дейді. Енді не істеу керек? Ойлану керек. Қазір кімнің шеке шылқып жүр дейсің? Қолма қол ақша табу қиын қазір. Жарайды, жігіттер. Олай болса, мен былай етейін. Мен жақсылап ойланайын. Ақша тауып жатсам, хабарым берем. Мәке, іздестіріп көрші. Міндетті түрде. Ал, жақсы. Жақсы. Қауызға барсаң, хабарласып тұрсыш? Хабарласам. Аха, жақсы. Мынау ма сен сенген адамы? Бұлай болатын кім білген мәді? Кетші. О, тағы не дейді екен? Не десін, су сұрайды? Сәлем, Талғат. Сәлем, Нұргүл. Кір. Бәрі жақсы ма? Жақсы. Талғат, ренжімесең, менен алған қарызымды қайтарып берші. Ақша қатты керек болып тұр. Нұргүл, қазырақ беретін едім, бірақ болмай тұр. Өкінішке орай, карточкаларымда дайын болмапты. Бір аптада қайтарам дедім ғой. Қаппа. Біреуден ала қояйын десе, ыңғайсызданып тұрғандаршы. Ақша қалай болады, бірден апарып беремін. Жарай ма? Жарайды. Онда сау бол. Нұргүл, ренжімеш. Жақсы, сау бол. Сен не одан ақша алдың ба не? Е? Алдында саған баратын кезде алдың ба? Хей, тапқаны тамағынан артылмайтын адамнан қалай ақша алып жүрсің? Онда тұрған не бар? Көршім ғой өзімнің. Одан да жаңағы досыңнан сұрамадың ба? 20 000 бар деп көкіп тұр ғой. Қойшысың, айта бермей болды. Қанша алдың қарызға? 30 000 теңге. Былай тұр. Қайтарып беремін деймін өзім. Ол ақшаны маған қайтарасың. Сонда қалай, 10 жыл бойы істеген еңбегімді еш кеткені ме? Мыналар өздері сұмдық қой, әбден шаршатты ғой бізді. Кешіріңіздер, мұнда не болып жатыр? Не болушы еді? Бізді далаға лақтырып тастағандай қылды. Есікті жауып енді кіргізбейміз дейді. Тоқтаңыздар, қазір мен ішке кіріп. Бәрібір дәспайды, бізге ақшаларын бермейміз деп қояды. Қазір. Не болды? Не болды сонша есік тарсылады? Айтылды ғой сіздерге, не сөз қойсыздар ма? Енді істейміз? Қазір директор келеді, сол бәрін шешеді. Жәнібек ағай. Директордың өзі қайда? Міне мына қыз Зарина. Қазір ол сіздерді соған алып барады. Ал, жүріңіз бастығыңызға. Қазір ол кісі орында жоқ, шығып кеткен. Шығып кетсе қайтып келер, күтеміз. Күте тұрайық. Жүріңіз. Рахмет, Мәди, әуреленбе. Талғат өзінің қарызын өзі қайтарады ғой. Жоқ, Нұргүл, ештеңеміз. Талғат маған қайтарады. Талғаттан саған сәлем айтқам, айтты ма? Айтты. Сол сәлеміңе жауап ретінде өзім келдім. Сен Талғатқа ренжіме, онда өнде болып тұрады. Түсінем ғой. Ауылдың құртына жетпейді. Бүгін бір түрлі түрін бозарып тұр. Иә, қатты байқалама. Білмеймін, күні бойы жұмыста басым айналып, жүрегім айтып бір түрлі болып жүрдім. Қаралу керек. Иә, ертерек қаралған дұрыс. Өзің де қалай? Жұмыс, бизнес бәрі дұрыс ба? Онша емес, басталмай жатыр. Енді бизнес деген бірде олай, бірде олай. Тырыссаң бәрі жақсы болады. Көреміз, бұйыртса. Жарайды, Нұргүл,
Мен жылжайын. Шайыңа рахмет. Неге сонша асықтың? Келген жаңағына ғой. Мен үйде де жұмыстар бар. Мал жан дегенде. Тағы бір күнге қалсаңшы. Соның орайы болмай тұр ғой. Мына шаруашылық менің мойнымда, өзің түсінесің. Жарайды. Онда тағы да бірді кезде келгенгізді соғарсың. Е, келіп тұрам ғой. Рахмет. Ту, мен сіздерге айтып тұрым ғой. Алишер Ермахан осы сапарда. Қашан келетіні белгісіз. Азен, оны шақыр. Адамдар күтіп отырды. Біз ақшамыз алмай кетпейміз. Осы сандалғанымыз жетеді ғой. Сіздер жұмыс жасауға кедергі жасап тұрсыздар. Түсінесіздер ма? Қайдағы жұмыс? Сендер ма жұмыс істеп жатқан? Ақшаны ала алмай жүрген бала. Сабырға келіңіздер, жұмысыне сұрамсақтаңыздаршы. Бұл не шоу? Бұл не айғай? Не айғай? Не болушы еді? Біз жұмыстан шығарып тастады. Енді келіп бізбен есептесуден бас тартып отыр ғой. Жарайды, түсінікті. Жұмысшылармен неге есептеспегенсіңдер? Алишер бізге бұл жайлы ештеңе айтқан жоқ қой. Енді не болады? Алишердің қолы болмаса мен ештеңе істей алмаймын. Ол бұйрық шығару керек. Қалай, Жәнібек ағай, мен сізге бәрін... Бір-біріне сілтеуді қойыңыздар. Оның аты бассыздық дейді. Бұйрық неге шығарылмаған? Алишердің өзі қайда? Іссапарға кеткен. Қайда кетті? Білмедім. Ол маған есеп бермейді. Қашан келетінін өздері білмейді. Міне директорларыңыздың түрі. Қашан ақшамызды бересіздер? Сол жауап келіп, сонда жүре береміз де осылай. Жарайды енді, шуламаңдар, тоқтаңдар. Тоқтаңдар. Сандалымен біттік қой. Бұл мәселені шешпей қоймаймыз. Майра, дереу Алишерді тап, жұмысқа келсін де, мына жұмыскерлермен есептессін. Бұйрық шығарсын. Нұржан ер... Болды енді. Барыңдар, тездетіңдер. Ал енді сендер шуламаңдар, мына жерде топырламай, асханаға барыңдар. Сіздерге компанияның есебінен тамақ беріледі. Ақша берсің, өзіңді төлейсеміз ғой. Осыған дейін немене қандай кеспейсіңдер? Жарайды, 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 жарайды. Алишермен хабарласып жатқан? Иә. Алматыға келіпті. Кездесек дейді. Сен не дедің? Кездесесің бе? Білмеймін, Айда. Шынымды айтсам, өшімді алғым келеді. Дұрыс. Бірақ қалай аласың оны? Мысалы қазір телефонды көтерген жоқпын. Сен оны бар ғой, Нұрерт. Жақсылап қина. Білсін, сенің де мінезім бар екен. Ол менің мінезімді білмейді деймісің? Білет. Ұмытып қалған шығар, есімге түсір. Айтпақшы, сен Мұсамен қашан кездесесің? Уақытын белгілеген жоқпыз. Қолын босағанда хабарлас деген. Нұрерт, сен ол кездесуге екеуінде шақырмайсың ба? Мұсамен Алишерді қалай? Қошайды, ұят қой. Ал Алишердікі ұят емес пе? 200-ді болып жүр ғой. Мұса ол жұмыс бабымен келеді. Ал Алишер ол сол керек оған. Хабарласып айт. Несіне ойланасың? Алло, Алишер? Сәлем. Не істеп жатсың? Алишер, сен бір сағаттан соң Гранд Опера кафесіне келе аласың ба? Аха. Жоқ, менің сонда бір жұмысым бар. Жақсы онда. Кездескенше. Жарайсың, Нұрбек. Енді Мұсаға хабарлас. Хабарлас, хабарлас. Иә, мен ғой. Мұса. Енді одан қарыз алушы болма. Кешір, қарызын қайтарып бердің бе? Иә. Рахмет саған. Кейін өзіңе берем ғой. Мен ауылға қайтатын шығар.
кішкене ыңғайсыздау болды енді. Ренжімеш бауырым. Келесі жолы бұндай кісілерге сеніп қалмайық. Бостан босқа уақыт алып. О, Сәке. Алло, Сәке? Иә? Жақсы? Барамын. Түсіндім. Сәке ғой кездесек дейді. Қашан? Бір сағаттан кейін. Кеттік. Ақша сұрайды ғой. Енді ақша сұрайды деп қашып жүреміз бе? Жүр кеттік, жинал. Меруерт, мен түсінбедім. Неге телефонын көтермейсің? Қолым тимеді. Соңғы кездесуден кейін сен өзгеріп кеттің. Не болды, айтшы маған? Не айтайын? Шындықты? Шындықты. Е? Yeah. Менің де шындықты білгім кеп тұр. Саламатсыздар ма? О, осы, сәлеметсіз бе? Құрнау сізге. Рахмет. Кешіріңіз, сіздерге кедергі болмады ма? Жоқ-жоқ, отырыңыз. Танысып алайық, есімім Мұса. Әлшер. Сондай кептеліс Дамбылда да осы. Енді қазіргі кезде әр екінші адамда көлік бар десе де болады. Мүмкін содан да шығар. Бүгін ерекше құлпырып отырсыз. Рахмет. Тапсырыс берейік. Жарайды. Берсек берейік. Меруерт, сенімен сөйлесуге болады ма? Айта бер. Жоқ. Жеке сөйлесейін деп едім, оңаша. Мұса, біз бір минутқа. Әрине. Тыңдап тұрмын. Мұнан кім? Мен саған кездесуім бар деп айттым ғой. Мұса мен бірігіп жұмыс істеп жатырмыз. Бизнес. Өзің білесің ғой. Бизнес пе? Кешіңіз. Бұл бизнесмен егеске гүл сыйлайды. Онда тұрған не бар? Мен түсінбедім, Меруерт. Сен неге екеуміз бірге шақырдың? Кездесейік деген өзің. Оған менің уақытым жоқ. Кешір. Араларында бірдеңе бар ма? Сен не деп тұрсың? Бұлай сөйлейтіндей сен кімсің маған? Мен сені жақсы көргендіктен сен түсінемісің? Ал Карина ше? Кім? Жаңылмасам есімі Карина ғой. Сен мұны қайдан шығардың? Карина жай менің қызметтес адамым. Қызметтес адам ба? Иә. Yeah. Сонда сен оның үйіне де қызмет бабымен барып, оның қызымен де жақсы араласатын қызметтесің ба? Меруерт, саған маған кім айтып жүр? А? Білесем, біз Карина екеуміз жай ғана доспыз. Мен ештеңе білгім келмейді. Тоқташы. Сөйлесейікші дұрыстап. Мен қайтесің? Телефоныңа жауап берсеңші. Карина шығар сағынып отырған. Карина емес бұл. Жұмыстан хабарласып отыр. Тоқташы. Алло. Досхан Қасымұлы, тыңдап тұрмын. Әлішер, сен қайдасың? Мен жұмыстармен Алматыдамын. Жұмысшылар көтеріліс жариялағанын білесің бе? Сенің кабинетіңнің алдында тұр топырлы. Көтеріліс? Не үшін? Оны сенен сұрау керек шығар. Ақшаларын бермепсің ғой. Қалай, мен барлығы берілсінде бұйрық шығарып кеттім ғой. Ешқандай бұйрығыңды естіген жоқпын. Тездетіп келді. Мәселе ұшықпай тұрғанда өзің шеш. Жақсы. Мені жұмысқа шақырып жатыр. Жолым болсын. Меруерт, тоқташ, өтінем. Мен екеміздің арамыз суымыз екен деймін. Онда саған өте қатты тырысу керек шығар. Кешір. Мені күтіп отыр. Иә.
Иә, Зарина, тыңдап тұрмын. Мен білем, бүгін шығамын. Жақсы, қалай өзің? Жақсы. Сені осында көрем деп ойламап. Мен де. Жағдайың қалай, жақсы ма? Жақсы. Дұрыс, сол жарысқа келгеніміз ғой. А, мүмкін ақша керек. Көмектесейін. Рахмет, ақша бар. Сен маған осылай ренжіп, өкпелеп жүре бересің бе? Мен өкпелеп жүрген жоқпын. Шынымен бе? Шынымен. Былай жасайық, онда жүр, басқа бір жерге бар, тамақтанайық. Жоқ, рахмет. Жүрсеші? Жоқ, осы жерде біреумен кездесуім керек. Не, жарайды, өзім біл. Жақсы. Жақсы. Түсіндім сендер жігіттер. Ондай жағдай бәрінің басында болады. Бірақ уақыт күтпейді ол. Сеге, біз табамыз. Сәл күте тұрмыз. Жүдеңдер. Табыңдар. Іздейміз, табамыз. Жарайды онда. Тек уақыт созбаңдар. Барынша тырысамыз. Егер ақша таппасаңдар, онда маған ренжімеңдер. Жарай ма? Бизнесінің аты ол бизнес. Бір апта уақыт берейін. Бір апта дегенің ол жеті күн, білесің бұл тағы? Есеке білеміз ғой. Білесеміз ғой. Алло. Саламат. Жағдай қалай, жақсы ма? Бір апта дайын екеуміз кездесіп ана өткендегі жұмыс жайын сөйлесейші. Жақсы. Жақсы. Солай жеттер. Ал мен қазір тағы кездесуім бар. Жақсы. Сізге сау болыңыз, рахмет сізге. Сау болыңыз. Міндетті түрде табамыз. Жақсы. Қалғалай, Дәулет. Ой, қанеке, ассалам алейкум. Уа алейкум ассалам. Шөлдеп қалыпсың ғой. Қыдырғансың ба? Жоқ, қайда қыдырған. Кеше амиямды ұрлатып алдым. Қой, қай жерде? Вокзалда. Билет алуға барған ба, ұрлап кетті. Енді не істейсің? Не істегенде қайту керек сол. Қанеке, қарызды ақша бере аласың ба? Беруім беруім ғой. Қанша керек еді? Жетіп алсам болды ғой. Бірақ жал алған жердің жарығын сөндіріп тастапты. Егер де мүмкіндік болса... Байқаймын, кәсіпкерлігіңе қарағанда бапкерлігің дұрыс сияқты ғой. 100 000 теңге берсем жете ме? 100 000? Керемет боп кетер. Ханеге, рахмет. Алла разы болсын. Екі аптадан кейін қайтарып беремін. Жарайды, қоя бер. Жағдайыңа қарап көрерсің. Қазірге ақшам бар, көлігімді сатып жібергем. Осылай отыра береміз, тамақтанып біраз кішкене. Мүмкін басқа жерден тамақтанамыз. Мына жер ұнамай ма? Онша ұнап тұрған жоқ. Маған да. Жақын жерде күшті асқан бар. Соған барып тамақтанайық. Кеттік.
Меруерт. Не ойлап отырсыз, көңіл күйіңіз болмай отыр ғой. Жоқ, Мұса, бәрі жақсы. Жай басым ауырып тұр. Онда мен сізді үйіңізге жеткізіп салайын. Жарайды, рахмет. Бір аптан ішінде ақшаны қайдан табамыз? Білмеймін, қалайда табу керек. Секең айтқан сөзінде тұратын адам. Анау мынау адам емес ол. Бір аптада 100 000. Оны табу оңай емес. Білем, оңай емес. Бірақ қалайда табу керек. Ол ақшасыз біз фирманы ешқашан да аша алмаймыз. Жақсылап ойлану керек. Ойланатын несі бар? Кімнен сұраймыз? Осыншама ақшаны бізге кім берді? Беретін адам бар. Кепілдікке не қоямыз? Қайдағы кепілдік? Кепілдікке не қойшы? Жылжымайтын мүлік тағысын тағы. Онсыз болмайды. Сенің пәтерің бар емес пе? Ей, ол не? Не де тұр ғой? Ипотекада. Жоқ, оны бере алмаймыз. Мәди, сенің фирмаңшы. Ол әкемнің атында? Жоқ, сенің қол қатын бар емес пе? Соны кепілдікке қоятын болсақ, біраз ақша аламыз. Тоқта, сен өзі кімнен ақша алмай қойың бар? Жоқ, бар, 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 жігіттер бар. Қанша пайыз қосады? Көп қоспайды. Жарайды, көреміз. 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 Үйге қайтайық. Алло? Алло? Олег Петрович. Олег Петрович, саламатсыз ба? Дәулет, қалың қалай? Пойдет, жақсы. Я вот за мен бүгін жарықтың ақшасын төлеп қойдым. Енді көп ұзамай қосу керек. О, жақсы болды ғой. Әйтпесе жарық жоқ, не істерімізді білмей қалып едік. Мен Алматыда тағы бір екі күндей боламын. Ондағы шаруаларды өздеріңіз реттей бересіздер ғой. Жарайды, Дәулет. Жұмыстарыңды бітіре бер. Жарық берсе болды ғой. Бұл жаққа алаңдама. Олег Петрович, менің бөлмемде үстелімнің тартпасында төлқұжатым бар еді. Соның көшірмесін жасап, маған салып жіберіңізші. Жарайды, Дәулет. Рахмет. Сау бол. Сау болыңыз. Әттең шайға шақырсаңға кіре алмаймын. Тағы бір жұмысым бар. Жарайды, Мұса. Ертеңгі келісімді ұмытпа. Әрине, бәрде болады. Инженер де, архитектор да болады. Меруерт, саған дәрігерге қарауы керек. Бастың ауырғанына шыдау қиын. Ертең етпейді. Жақсылап демалсам, бәрде басылады. Жақсы, сау бол. Сау болыңыз. Сәлеметсің бі, қызым. Қалың қалай? Сәлеметсіз, папа. Бәрі жақсы. Көңіл күйің жоқ қой, не болды? Ештеңе. Бәрі жақсы. Мұсамен кездесу қалай өтті? Жақсы.
Алло, Муса. Саламатсыз ба, Рыскүл Ахмет қызы. Қайырлы күн, қалың қалай. Бері өртті кездестірдің бе? Иә. Мен оны үйге дейін шығарып салдым. Иә. Солай ма, өзім үйде болмаған соң сұрағаным ғой. Бәрі жақсы ма әйтеуір? Иә, біз кафеде отырып біраз сөйлестік. Бізбен бірге тағы Әлішер деген бір жігіт болды, бірақ ол тез кетті. Әлішер? Ол біздің ескі танысымыз. Біз онымен, оны бұрыннан білеміз. Жарай, жақсы. Рахмет. Муса хабарласты. Неге? Жай, жағдайым сұрады. Сендермен бірге Әлішерде болған ба? Ол көп отырған жоқ. Асығыс болды. Оны неге шақырдың? Керек болды, шақырдым. Немене керек болды? Оны қайтесіз, апа? Осы қалған өміріңде Әлішерді араластырма деп мен саған қанша рет айтам. Қойыңызшы, апа. Басым ауырып тұр. Сәлем. Сәлем. Қалай болды? Не жаңалық? Сәлематсыз ба, Рыскүл апай. Қалыңыз қалай? Сәлематсың ба, еді. Кел, тұр деді. Сені көрмей келіп, біраз болды. Меруерт, сонымен не болды, айтсаңшы? Ештеңе. Сонда қалай, Әлішер кездесуге келген жоқ па не? Келді. Ал Мұса ше? Ол да келді. Сонымен жоспар жүзеге асты ма? Туф, не болды саған? Неге көңіл күйің жоқ? Әлішер қиналып жүр. Оған қоса жұмысында да бір мәселелер шығып қалғандай. Ал сен қиналып жүрген жоқсың, е? Меруерт, оның сеннен басқа біреу бар. Әлішердің айтуынша, араларында ештеңе жоқ. Өтірік ол, сенбе оған. Ал Мұса, біріне түсінді ме? Жоқ. Әдеттегідей, гүл сыйлады. Қандай керемет жігіт. Сені бекер тыңдаппын. Әлішерді ренжітіп алдым. Оған қоса, Мұсаның басын қатырдым. Жоқ. Сен түсінбедің. Егер Әлішер қаласа, айтарын сол жерде айтар еді. Ол жұмысқа кетіп қалды. Көрдің бе? Оған сеннен көрі жұмысы маңызды. Сендер сол үшін айрылысып кеттіңдер. Иә. Ал Мұса болса, жұмысты да істейді. Саған уақытын да бөледі, Меруерт. Білмейді. Білмеймін. Мен білемін. Мүмкіндікті жіберіп алма. Иә. Еркектер мұндай уайымды бағаламайды, Меруерт. Сәлем, келдің бе? Сәлем, келдім. Карина, сен маған келіп кетші. Ассалам алейкум. Мен осы компанияның директорымын. Бұл сізді кермейді деп еді ғой. Кешірім сұраймын, сәл кешігіп қалдым. Қазір барлық мәселені шешеміз. Кабинетіме жүріңіздер. Сәлеметсіз. Кіріңіздер. Күнекей Қымат қызы. Сәлеметсіз бе? Сіз жұмысшыларға беретін ақшаны дайындай беріңізші. Мен қазір бұйрыққа қол қоямын. Е, дәл бүгін дайындау керек. Жақсы, рахмет. Зарина, бұйрық дайында, және маған Жәнібек шақыр. Тез арада. Аға, біз сіздерден тағы да кешірім сұраймыз. Бұл біздің кінәміз. Бірақ бүгіннен қалмай ақшаларыңызды аласыздар. Міне, істің жөніне енді көштіңдер. Әйтпесе біз келген сайын ол қандай ақша ертең келіңдер деп әбден әуреге салды ғой. Аға, тағы кешірім сұраймын. Бұл енді жарты сағатта шешілетін шаруа. Бұл анық. Жарайды, ой басы, жүрейік.
Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Өзіңнен кешірім сұрайын деп ем. Кеше тағы да шуға бой алдырдым. Кешірші. Карина, бұл туралы кейін сөйлесеміз. Көріп тұрсың ғой, жұмыс көп. Иә. Олар кеңсені басына көтеріп шу шығарды. Иә, сен кеңсені айтасың. Олардың айқай шуы облысты білмеймін. Қалаға жетті. Журналист ағайындарға керегі де осы әңгіме емес пе? Бұл әңгіме оларға жеткен сияқты. Бағана бір тілші хабарласқан. Сондықтан, Карина, еңбек ақылары төленді, кешірім сұралды, кінәлілер жазаланды деген сипаттағы ақпарат бергір газетке. Сонда осының бәріне кінәлі кім? Кінәлі кім екенін қазір білеміз. Және сайтта кешірім сұрауды ұмытпа. Жақсы, қазір бәрін дайындаймын. Саған кедергі жасамайын. Рахмет, жақсы. О, Алишер, қашан келдің? Ақша неге уақытын төлемедіңдер? Мен білмедім. Сен маған айтқан жоқсың. Мен есепшілерге бұйрық бере алмаймын. Қалай? Мен сізге ол жайлы айттым ғой. Қашан? Дәлізде кездескенде сіз маған ақша түскен жоқ дедіңіз. Мен саған ақша жоқ дедім бе? Мүмкін емес. Қалай? Мен сізге айттым ғой. Түсінікті. Зарина, рахмет. Бара бер. Бұл менің қателігім. Бұдан бұлай нұсқаудың барлығын жазбаша беріп, орындалуын өзім қадағалаймын. Жазбаша берем десең, оны өзіңдесің. Бірақ қол қойды ұмытпа. Онан соң қадағалаудың да қажеті болмайды. Қарап шық. Бұйрықтың екі данасы. Қол қойды ұмытпа. Енді боссың. Рахмет. Сау. Жарай, Зарина, енді жылама. Ондай-ондай болады ғой. Бірақ келесі жолы пысығырақ бол, жарай ма? Майра, мұны бұйрықты есепшілерге апарбеш. Тездет. Жақсы. Сосын кете берсен бола ма? Болады, кетем. Сабыр етін, Зарин. Өтінен. Айтқан сөзімді айтпадым деп. Мұның үстіне есекен, мен бірден бәрін айттым. Мен саған сенемін. Бірақ бір жаманы бұны дәлелде алмаймыз. Түсінемісің? Иә. Бұл оның саған емес. Маған жасаған қастандығы. Көре алмайтын көп күншілердің бірі. Оған болар жылама. Неге жұмыстан шығарып жүрмейсіз? Ондайлар көп қой, қайсы бірін жұмыстан шығарасың? Зарин, сен маған заңгерді шақыршы. Кетіп қолмаса. Жарайды. Кетіп қалса да шақыр. Жарайды ма?